Құрманбаева Салтанат Хакимовна, бүгінгі таңдағы жаңа форматтағы мектеп басшысы ол табысты менеджер болуға тиіс деп ойлаймын. Ал табыстылықтың көзі мектептің миссиясы, пайымдауы және құндылығының болуы. Шаралы өмір бірінші орта мектебінің миссиясы өмір бойы оқуға дайын, адамгершілігі жоғары, зияткер және цифрлы табысты жеке тұлғаны тәрбиелеу. Біздің пайымдау өзгеруге ашық, көшбасшылыққа дайын, өзіне, еліне, әлемге жауапкершілікпен қарайтын мектеп қоғамдастығын құру. Сақталатын құндылық педагогтар мен оқушылар арасындағы сыйластық, ынтымақтастық, жауапкершілік, адалдық, өмір бойы білім алу. Білім беруді және ғылымды дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының негізіндегі мектептің дамыту жоспары арқылы жүйелі шаралар кешені іске асырылды. Даму жоспары өз мақсаттарына жетті. Жылдан жылға бала саны 20%-ға көбейіп, жаңа сынып комплектілері ашылды. Жылына 1500 оқушы оқумен қамтылды. Білім сапасын арттырудың белсенді әдіс-тәсілдері енгізіліп, 2010-2020 оқу жылдары аралығында 65 алтын белгі иегерлері шығарылды. Жаңартылған білім беру бағдарламасы кестеге сәйкес кезең-кезеңмен енгізілді. Ұстаздар мектепке табысты жетелеу жолында қалай оқыту керектігін терең түсінді. Жаңартылған білім беру бағдарламасын іске асыруда жауапкершілік пен ізденіске ұмтылып, оқу менен оқыту үдерісіне критериалды бағалау жүйесін оңтайды енгізді. Инновациялық жұмыс, пилоттық жоба жаратылыстану математикалық бағытындағы пәндерді ағылшын тілінде жүргізу жоспарлы басталды. Мемлекетіміздің 3 тілді білім беру жүйесіне сатылау көші бағдарламасы аясындағы информатика пәнін ағылшын тілінде оқытып, тілдік және пәндік құзыреттілігі қалыптасты. Жыл сайын әр ұстаз өз жұмысына свод талдау жасауға үйреніп, кедергілер шешіліп, жаңа мақсат міндеттер айқындалды. Қашықтықтан оқыту заман талабы. Мектеп ұжымы қашықтықтан оқыту курсынан 100% өтіп, білімдерін жетілдіріп, цифрлы оқыту әдістемесін жылдам және тиімді меңгерді. Нәтижесінде мектепте жаңа мәдениет ортасы қалыптасты. Жаңа жүйе бойынша педагог кадрлардың 75% аттестаттаудан өтті. 20% педагог зерттеуші санаты, 23% педагог сарапшы санаты, 32% педагог модератор санатын құрады. Қазіргі білім беру жүйесінің ажырамасы бөлігі дамыған цифрлық инфрақұрылым болып табылады. Мектеп 8 мегабит секундтық интернет желісіне қосылған. Соңғы жылдары IT инфрақұрылымын цифрлық білім беру ресурстарын басқару мен сабақ барысында пайдалану, әртүрлі ашық онлайн курстардың желілері мен платформаларын, Білімленд, Күнделік KZ, Дарын онлайн, Опик KZ, Microsoft Teams, Google Дискті тиімді қолдану, мемлекеттік көрсетілетін қызметтерді автоматтандыру ісі сапалы жүйеленді. Смарт технологиялар оқушыларды әлем деңгейіндегі оқытудың тенденциясына жетеледі. Робототехника ол бірнеше пәннің үйлесім табуы. Оқушылардың ғылыми техникалық шығармашылығын дамыту жолындағы IT сыныпта 3D модельдеу, бағдарламалау, робот құрастыру, бейнеролик түсіру бейімділігі артты. Нәтижесінде смарт мектеп жобасы іске асырылды. Бәсекеге қабілетті тұлға қалыптастырудың негізі отбасында, қоғамда және білім беру жүйесінде қалыптасатын құндылықтар болып табылады. Адамгершілігі жоғары, зияткер және патриот жеке тұлғаны дамыту жолында рухани жаңғыру бағдарламасы іске асырылды. Туған жер, Қазақстанның киелі географиясы, 100 есім, 100 ән, 100 кітап, жас құран, жас ұлан, балалар мен жасөспірімдер қозғалысы, жас сазбар әскери патриоттық клубы, адалдық клубы жұмыс істеп, оқушының зияткерлік, рухани адамгершілік дамуын қамтамасыз етті. Спорттық волейбол, футбол, баскетбол секциялары, домбыра, вокал, шахмат, музыка, би, хор үйірмелері оқушының бос уақытын тиімді қамтыды. Нәтижесінде патриот, адал, зияткер тұлға тәрбиеленді. Шығармашылық топтар жұмысын пайымдау, тәлімгер мен тәлім алушының байланысын үйлестіру, жас мамандар мектебінің жұмысын жаңарту педагогтар арасындағы бәсекелестікті арттырды. Аудан, облыс мұғалімдер арасындағы кәсіби байқаулар мен пән олимпиадаларына 100% қатысу дәстүрге айналды. Шығармашыл ұстаз биік белеске шыға алады. Оның дәлелі информатика пәні мұғалімі, жаңа форматтағы маман иесі Тұрсынбаев Алмас Саматұлы
облыстың жылдың үздік мұғалімі 2019 байқауында үздік атанып, бас жүлде жеңіл автокөлік сыйлығына ие болды. Нәтижесінде ұстаздардың кәсіби дамуы жоғарылады. Сақталып отырған құндылық мұғалім мәртебесін арттыру, дарынды оқушыны қолдау, сенім арту, ынталандыру. Мектептің белсенді, дарынды оқушылары облыстық, республикалық, халықаралық олимпиадалар мен байқаудың жеңімпаздары. Соңғы 5 жылда облыстық пән олимпиадасы 34 орын, халықаралық 9, қашықтық пән олимпиадасы 2000 орынға ие болдық. Нәтижесінде Үшарал қаласы нөмір 1 орта мектебі республикалық дарын ғылыми практикалық орталығының ең үздік 30 білім беру мекемесі атағына 3 жыл қатарынан ие болып, жүлделі кубогымен марапатталды. Аудандық білім бөлімінің жылдағы қорытындысы бойынша, соңғы 9 оқу жылында аудан мектептері арасындағы көрсеткіштер рейтингісі бойынша жеңімпаз атанып, аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталып, қошеметке бөленді. Қазақстан Республикасында білім беруді және ғылымды дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы алдымызға жаңа мақсат, міндеттерді айқындады. Біз білім мазмұны санмен емес, сапамен өлшенетін жаңа заманда миссиямызды жалғастырып, пайымдауымызды іске асырып, құндылықтарымызды сақтап, жаңаша еңбек етуге талпынамыз.